Сәлеметсіз бе, Отан мырза, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе, қалым жақсы, рахмет. Отан мырза, менің бүгінгі сұрағым, Success Factory компаниясының ең бірінші цифрлық өнімі Dogecoin монетасы, басқа монеталардан айырмашылығы қандай, соны айтып берсеңіз? Dogecoin монетасы бұл криптовалюта болып табылады. Елдің білуінше, бұл тек криптовалюта биржада ғана болады деп ойлайды. А бұл Dogecoin монетасы халыққа арналып шығарылған монета, әркімнің бұл Dogecoin монетасын сатып алу мүмкіндігі бар, әркімнің. Бұл цифрлық ақша болып табылады. Тағы қандай айырмашылығы бар? Ең бірінші айырмашылығы бұның технологиясында. Үш түрлі технология үш түрге бөлінеді. Бірінші поколениясы блокчейн 1, оған биткоин жатады. Блокчейндегі эфириум, тағы басқалар жатады. Үшінші блокчейн дейді, кейде дагчейн деп те атайды. Dogecoin монетасы үшінші поколенияға жатады. Бұл Dogecoin монетасын 60 программист отырып бір жыл жасаған. Бұның айырмашылығы транзакциясында, мысалы биткоин транзакциясы 7 секундына 7 болса, Dogecoin секундына миллион транзакция жасайды. Және 9 миллиард дайын монета шығарылған. Ол енді 9 миллиард монетаны толық сатылды ма? 9 миллиард монетаның 3 миллиарды халыққа сатылып болып қалды. Бір айдың ішінде толық сатылып болады. Ал қалған 6 миллиарды бизнес өкілдері, банктер және мемлекеттер қызығып отыр. Бұл монетаның лицензиясы бар ма? Монетаның лицензиясы бар. Бұл еуропалық стандартта 3 түрлі лицензиясы бар. Және мемлекеттік қорғауындағы заңды монета. Отан мырза, бұл Dogecoin болашақтың цифрлық ақшасы екені түсінікті. Ал енді қарапайым адамдар оны мен қалай қолданады? Бұл енді олай ғой, жаңағы Dogecoin монетасының криптоматтары бар. Криптоматтары, банкоматтары бар. Сол арқылы жаңағы Dogewallet деген өзінің кошелегі бар. Сонымен QR код арқылы сауда жасай аласыз. Мысалы, Каспийсіз күнде Каспиймен сауда жасап жүрсіз ғой, онлайн мен немен. Тура сол сияқты. Картамен, онлайн, переводпен. Переводпен, иә. Тура сол сияқты 200 мемлекетте сауда жасайтын боласыз. Бұл енді криптовалюта қаншалықты болашақты қамтиды? Бұл сұраққа былай жауап берейін. Өйткені мына криптовалюта деген сөздің өзі, мысалы, жасырын жазу дейді, грек сөзінен аударылған екен. Ол деген сөз өзіңіздің жаңағы сіздің журнал транзакцияңызға ешкімнің тиіс алмайды. Сырттан ешкім оны кіре алмайды, бұза алмайды. Бұза алмайды деген сөз. Және де сіздің өзіңіздің логиніңіз, пароліңіз болады. Сол арқылы, мысалы, мәңгілік транзакция журналы жазылып тұрады өзіңізде әр кабинетте. Ол деген сөз сіздің балаңыздың баласына қалады деген сөз. Керемет. Көп рахмет, Отан мырза. Сау болыңыз. Сау болыңыз, сізге де рахмет.